Бұрынғы ұлттық экономика министрі жазасын жеңілдеткісі келеді. Қуандық Бишімбаевтың қорғаушылары түсірген өтініш Түркістан облысының Төлебе аудандық сотында қаралып жатыр. Какое наказание было назначено и вид исправительный? Министр кезінен шаш үлгісі өзгермеген Қуандық Бишімбаевтың түрмеден келгенін киімінен ғана аңғаруға болады. Пара алып, мемлекет қаржысын жымқырды деп сотталған ол, жеті айдан бері Шымкенттен 40 шақырым жердегі қатаң тәртіптегі колонияда жазасын өтеп жатыр. Биыл шілдеде шыққан заңды негізге алған экс-министр енді қалған жазасын қоныс колониясында өткізгісі келеді. Онлайн режимдегі сот процесіне айдауылмен жеткізілген Бишімбаев сөз ала сала адвокатмен кездесуге рұқсат сұрады. Бишімбаевтың өтінішін қанағаттандырған судья сот отырысын кейінге қалдырды. Ал үкім ертең шығарылады деп күтілуде.